Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданы, Тұғыл ауылы, Шоқан Валиханов атындағы орта мектептің 4 А сынып оқушысы Тоқтамұратова Жібек. Жетекшім Айгүл Қалымбекқызы. Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен бұлғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйіт, сымал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оның аласы? Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зарналасы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы? Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз бен надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап.